Бүгін Нұр Отан партиясы облыстық филиалының ұйымдастыруымен ашық есік күні өткізілді. Бірыңғай қоғамдық қабылдау мүмкіндігі шектеулі азаматтардың өмір сапасын жақсартуға бағытталған кедергісіз келешек партиялық жобасы аясында жүзеге асырылды. Айнагүл Бужанова бірінші топ мүгедегі, арба қоғамдық бірлестігінің мүшесі, өзі сияқты мүмкіндігі шектеулі жандармен бірге көрпе жастық тігіп табыс тауып жүр. Арбаға таңылса да ел қатарлы еңбек етуді қалайтын келіншек, көктем шыға құс фабрикасы аумағынан жұмысқа қатынау қиындық тудыратын айтады. Қоғамдық қабылдауға жол мәселесін шешуге көмек сұрап келіпті. Мен қазір МВ таксимен келіп жүрмін, біздер өзіміз машинамыз жібереді, сол машинамен келем. Енді мына балшық кезінде маған өте қиын болайын тұр, мен жұмысқа шыға алмаймын, потому что коляскам жүрмейді, жол жөнінде мәселесінде көмек сұрайын деген. Жыл басынан бері 662 адам Нұр Отан партиясының облыстық филиалының қоғамдық қабылдауында болған. Көтерілген мәселелердің 35% оң шешімін тапқан. Бірыңғай ашық есік күніне құқық қорғау құрылымдарының жұмыспен қамту бөлімдерінің мамандары арнайы шақырылған. Әртүрлі мәселе мазалайды. Соның ішінде бірден бір күрделі мәселелердің бірі бұл медициналық жаңағы бұларға медициналық қызмет көрсету сапасын арттыру. Сол сияқты коммуналдық жаңағы мәселелер бар қозғалып жатырған. Сонымен қатар жаңағы жұмыспен қамту мәселесі де көтеріліп жатыр. Көкейдегі сауалдарын айтып, үміттерінің ақталарына сеніп келген мүмкіндігі шектеулі жандарға мамандар кеңес беріп, мәселенің шешімін табуға көмекте салатын мекемелер мен құзырлы органдарға бағыт-бағдар сілтеді. Кедергісіз келешек партиялық жобасы аясындағы ашық есік күндері жыл бойы жалғасады. Динара Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.